Құрметті Алматы тұрғындары және қала қонақтары, қараша айының 20 мен 23 күндері аралығында Астана Жастар театрының Алматы қаласындағы гастрольдік сапары 22 қараша күні «Махаббат миниатюралары» театрландырылған концерттік қойылымымен жалғасады. Махаббат – адам жанының асыл қасиеті, асқақ мұраты, таным тұғыры, риясыз ынтық, нәзік сезімі. Сәбит Дүйсенбиевтің махаббат туралы әңгімелерінен құралған бұл қойылым театр актерлерінің қызықты этюдтері мен әуезді әндерімен әрлене түспек. Сырлы сезімге толы монолог пен жанды дауысты ән тыңдап, риясыз күлкіге кенелгіңіз келсе, қойылымға асығыңыз. Спектакль Ғабит Мүсірепов театрының сахнасында өтеді. Басталуы 18:30-да. Байланыс телефоны: 271 42 37, 8 701 322 88 28.